Бәне сәлем, тағыда мектептегі білім беру сапасын талқылап жатырмын. Бұл жолғы дауға Түркістан облысы Сарыағаш ауданындағы мектептердің бірінде орысша мәтінді буындап, әрең оқып тұрған мұғалімнің видеосы түрткі болыпты. Алдымен содан үзінді көріп алсақ. Детский писатель Василий Семенович Голышкин родился в Брянске в 1915 году. Елденді алтын балмаған бетіме сияқты, бұндай мұғалімді жұмысқа қалай алған өзде башуланған пікір көп. Данияр Жан, мектепке мұғалім болып орналасу үшін де пара беру әдетке айналып кеткені бұрыннан белгілі ғой дейді. Асқар Шыңғысбай, Қазақстан мектептерінде орыс тілін оқытпай қойса да болады емес пе деген пікір айтыпты. Ал Алуа Қонарова, проблема мектепте орыс тілін оқыту оқытпауда емес, білім беру сапасында болып тұр. Мектептегі басқа пән мұғалімдерінің жағдайы да мәз емес екені белгілі деп жазады. Дегенмен Құсейден Құзайыров, ешқандай проблема көріп тұрған жоқпын. Акцентпен оқыса да буындарды қатесіз дұрыс айтып тұр деген екен. Тағы бір тақырып, Қазақстанда тұрып қазақша сөйлеу керек деген орыс жігіттің видеосы тарапты. Үзіндісін көріп алсақ. Қазақша сөйлей аласың десең? Чего? Қазақша сөйлей аласың ба? Ты что, на казахском говоришь? Да ладно. И да, конечно, я казахша блин, братан, ты чё? Ё-моё, Данил, ну ты красавчик вообще. Казахстан, казахша сөйлеу керек қой енді. Как положено. Енді Максим Рожин, бұдан былай Данил сияқты жігіттер көбе береді деп отыр. Ербол Хамзин, бұл жігіт қазақша білмейтін қазақтарға үлгі болатын екен деп айтады. Төле Қуанышев, видеодағы қазақ жігіт үшін мен ұялып кеттім депті. Сонымен менде әзірге осы. Азаттық парақтарына жазылып қойыңыздар, жиірек лайк басып, пікір жазып тұрсаңыздар тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.